Қарағандыдағы тарихи өлкетану мұражайында шексіз мүмкіндіктер әлемі атты қайырымдылық көрмесі өтті. Бірінші топтағы мүгедек Татьяна Горшкованың қолынан шыққан 22 үздік туынды жұрт назарына ұсынылды. Игі шараны ұйымдастыруға белгілі кәсіпкер Мұрат Жадаев мұрындық болған. Татьяна жан соңғы жылдары бір жолы шығармашылыққа бет бұрған 50-ге жуық туындының авторы. Оның тең жартысын көрмеге әкеліп сатылымға қойды. Одан түскен қаржы Татьянаның еміне және шығармашылығын дамытуға жұмсалмақ. Туындылар түрлі тақырыпты қамтиды. Басым көпшілігі алмазда мозаикамен жасалған. Татьянаға шығармашылықпен айналысқан өте ұнайды. Соның арқасында кейінгі жылдары денсаулығы көп жақсарып қалды. Алмазды мозаиканы құрап шығуға үлкен шыдамдылық, сабырлық керек. Ол тәулік бойы тапжылмай отырып жасайды. Туындыларын жұртшылықтың тамашалағаны, баға бергені оған үлкен қуаныш сыйлайды.